қай кезде де бірлік, қайырымдылық, ынтымақ болса, алынбайтын асу жоқ. Жүрекпен атқарылған қызмет жүректерді жібітіп, жылылыққа толтырады. Бұл ретте ең абыройлы, ең сауапты жұмыс волонтерліктер едік. Біздің келесі кейіпкеріміз Александра Крашенина. Осы салада жүрген ізгі жан, жақсылық жасауды өмірлік ұстаным еткен арумен жақынырақ танысамыз. Алыстамаңыздар. Александра, сіздің шаңырағыңызға келдік. Шаңырақ дегеннен шығады. Қош келдіңіздер. Иә, қош көрдік. Бұл енді ұлттық волонтерлік желі. Еріктілер жиналатын, бас қосатын алаң. Дұрыс айтасыздар, иә. Енді біздің үйге қош келдіңіздер. Шын қарап көрейік. Танысайық жұмыспен. Бізде ұлттық волонтерлік желісі жалпы 10 жылдай уақыттың ішінде Қазақстанның бүкіл аймақтарында жұмыс істейтін ұйым. Ол өзінің төңірегінде волонтерлік ұйымдарды, волонтерлік ұйымшыл топтарды және басқа да бизнес секторлерді біріктіретін жалпы волонтерлік мәдениетті ілгерілетуге, оны дамытуға іс-әрекеттер жасайтын ұйым болып табылады. Мына жақтан байқасаңыздар, бұл жерде біздің аймақтағы ұйымдардың кейбір белгілері көрсетілген. Иә, бұл жерде байқасаңыздар, көбінесе Қарағанды мен Қарағанды облысында және Астананың төңірегінде ұйымдар көп, бірақ біз қазіргі уақытта өзіміздің шеңберімізді кеңейтіп жатырмыз. Біз бұл ұйымдармен жұмыс істеген кезде олардың әрқайсының аймақтық мәдени ерекшеліктерін ескере отырып оларға білім беру, оларды қандай бағытта және қалай қолдауға болатынын, соның барлығын зерттей отырып оларға көмек көрсетеміз. Әрбір қазақтың жүрегінде мейірімге толы бір сондай құбылысы бар, мінезі деген сияқты, мейірімі, абай айтады ғой, адамзаттың бәрін сүй бауырым деп, сол бауырмалдық қасиеті басым қазақта. Иә. Сондықтан да кез келген бір адам сол волонтерліктің кішкентай болса да бір жүрегінде сонда ниеті бар сияқты, иә. Иә, өзім ауылда өскесін, волонтер болыппын, бірақ мен онысын білмейтінмін. Ауылда мысалы, ауылда өскен кезде жалғыз тұратын әжеге көмектесу ол табиғи нәрсе. Яғни жалпы көмек көрсету, қолдау көрсету біздің халыққа тән нәрсе. Байқасаңыздар, асар деген бізде күшті дәстүр бар, иә. Оның өзі бір волонтерліктің белгілі бір көрінісі. Бірақ біз енді сөздермен түрлі құбылыстарды белгілеуге енді адам болғасын соған тәнбіз. Дегенменен осы біздің халқымыздың жалпы мейірімділік қасиеті және қонақжайлығы біздің барлығымызды волонтер ретінде біріктіреді деп ойлаймын. Мен балалық шағым ауылда өткен. Біз үйде 6 баламыз. Анам және әкем. Әкем әскери адам. Анам үнемі біздің қасымызда жұмыс істемеген үй шаруасында. 6 бала болып өскесін, бізде ауылдың көшенің көп балалары бізбен бірге жүретін. Себебі көп бала болған кезде үнемі ойын сауық, тыныштық жоқ. Сөйтіп өстік, бір көшеде түрік көршіміз, біз және қазақ көршіміз бірге өстік. Мен тұңғышымын, жалпы біз үш қызбыз. Ең кішкентайы 13 жаста, қазір мектепте оқиды. Мені тәрбиелеген мұғалім ол қызды да тәрбиеледі. Бастауыш сыныпты жалпы үш қызды бір мұғалім оқытқан бізде. Өте қызық. Мен оқығанды жақсы көретін оқушы болдым. Жалпы сабақ десе, кітапты құшақтап күн-түні жүретін адам болғанмын. Өзіме мектепте оқыған қатты ұнаған. Бұл мектепке деген жаңағы өзімнің мектепке деген сүйіспеншілігімді сол алғашқы мұғалімім оятты деп ойлаймын. Кішікова Гүлбіпі Шәріпқызы. Мен қазақ тілінде сөйлей алмай, жаза алмай жүрген кезде мен қолыма қалам ұстатқан, жаңа әріптердің қырсырын ашқан адам болатын. Өзім әл күнге дейін есімде, мектеп туралы әсіресе сұрақ қойған кезде, сол мұғалім ата, апа деген сөздерді, жаңағы ана дегенді жазып үйреткен кезде, өзім анадай бір сиқыршы сезіндім де, атамды нен өзімен бірге алып жүре аламын дегенде, содан кейін мұғалім болуға деген ынтам ашылып кеткен. Содан шығар әл күнге дейін, жаңағы волонтерлік болсын, жұмыс бойынша болсын, көбінесе оқытушылық, жаңағы білім бағытына қатты жақынмын. Анна Александрдан 4 жасқа кіші. Үйдің тұңғышы соңынан ерген іні сіңілдеріне бас көз болып жақсылыққа бағыттай білді. Тумасынан білімге құштар ару, туған бауырларының ғана емес, туған ауылының да туын көтеріп жүріпті.
ауылды жерде өскеннен кейін бізде ауылда бір ғана мектеп болатын. Ол қазақша мектеп болды. Қазақша орта мектеп. Сыныпта біз үйде 6 бала болған соң, оның 4-теуі бір мезгілде мектепке барған болатын. Әр сыныпта бір-бір орыстан болатын, ол біздер олдық. Міне, сабақтың барлығы, бір сұрақтардың барлығы әпкемізден өткен болатын. Үй тапсырма жағынан күрделі сөздер, күрделі тақырыптар бойынша барлығын сол адамнан өткен болатын. Мектеп кезде бүкіл сыныпты, бүкіл үйдегі балалармен үй тапсырманы әпкем орындайтын болатын. Ол тек сабақ жағынан ғана емес, ол өнерге де жақын адамдардың бір болған соң, бейнелі өнері, еңбекке баулу, күзгі мерекелер, бір іс-шаралар мектептегі дайындықтың бәрі сол әпкемен бірге өтетін. Биден бастап, сурет салу, киім жасау деген сияқты барлығы сол әпкемен бірге өтетін болатын. Бұл жердегі ұжым үлкен бе? Және кімдер бар? Біздің ұжым өте үлкен. Бұл жерде бізде алыстан қашықтықтан жұмыс істейтін әріптестеріміз бар. Біздің жаңа жылға біздің басшымыз жасаған кішкентай ғана сүйкімді тілектер орны. Жалпы волонтерлікте қыздардың мөлшері 50%-дан асып түседі. Егер бизнес талатын болсақ, бизнесте ер адамдар, ер адамдардың саны үлкен. Ал волонтерлік әлеуметтік салада өтіңіз. Ел адамдардың саны немі басым болады. Қазірдің өзінде міне ұжыммен танысып жатырмыз. 4 адамның ішінде 3 қыз бала, нәзік жандылар дейін және бір ер азамат отыр. Саламатсыздар ма? Қош көрдік, жұмыстарыңызбен танысып жатырмыз. Өте қиынымен шыжығы, қызығымен шыжығы қатар жүретін, сондай бір бағыт дер едім өзім. Қазір жұмыс көп пе? Қазір жұмыс көп, ұйықтамаған. Бар жаннан сұрасақ болады. Біздің күнделікті жұмыстарымыз бар. Мысалы, Ұлы Отан соғысының ардагерлерімен жұмыс бойынша бағы, және жалпы волонтерлік қызметті осы жылға ұйымдастыру бойынша жұмыстарымыз бар. Кейбір әріптестерім бірнеше апта бойы демалмаған да. Бауыржан. Мәселен Бауыржан дейсіз бе? Мәселен Бауыржан. Бұл жерде Динара біздің қоғаммен байланысты орнататын маңызды кісілердің бірі. Барлық біздің әлеуметтік парақшаларымызды, әлеуметтік желідегі парақшаларымызды жүргізеді. Өте керек маман. Онсыз бүкіл адамзат біздің жұмысымызды білмеуі де мүмкін. Коммуникация орнатып отыр, демек. Әртүрлі сұрақтарға да жауап береді. Әсіресе әлеуметтік желіде бір түрлі сұрақтар келген кезде де барлық адамдарға бірдей жауап бере алатын адам. Айдана бізде көп бағыттағы үйлестірушілердің бірі. Көбінесе егер бір іс-шаралар жүргізілетін болса, сол іс-шараларда волонтерлердің жұмысын үйлестіру, оларды дұрыс бағыттау, оқыту бойынша бүкіл қызметті өз басына алады, және біздің колл орталығымызға жауап береді. Бүкіл сұрақтар дәл осылай. Динара егер әлеуметтік желілерден түсіп жатқан сұрақтарға жауап беретін болса, Айдана бізде колл орталықтың жалғыз басшысы, жетекшісі. Мен негізі Александра ханыммен Зерінді қаласындағы жазғы мектепте таныстым. Сол кезде Александр бізде тренер болған еді. Қазақ тілінде көптеген лидерство туралы және еріктілік туралы көптеген тренингтерді жүргізді. Мен Александра ханымды тұңғыш рет көрген кезде өте қуанышты болғаным, себебі одан алдыңғы жолы мен оны көптеген посттарда, газеттерде көрген едім. Себебі Александра ханым бізде өте танымал волонтерлердің басшысы. Жалпы мен жаңа құқықтану саласында оқимын деген ойлар менде болған жоқ. Өмір солай алып келді. Құқықтану факультетіне түстім, Қазгюу университетінде оқыдым. Құқықтану маған басқа студенттерге қарағанда басқа жағынан ашылғандай болды, себебі мен үшін жаңағы механикалық сұрақтар, процессуалдық сұрақтар үздіксіз өзгермелі сипатта болды. Ал өзіме адам құқықтары, олардың құндылығы, әйел құқықтары, бала құқықтары салалары көбірек жақын болды. Сол үшін сол салаларда қазірде бүкіл бөлімдерімді қолданып жүрмін. Волонтер
жан-жақты болу керек сияқты ой, е? Yeah. Ан-жақтан хабардар болу керек, мына бір саладан да хабар болу керек. Бірақ көп тіл білсе, ол да ұтылмайтын сияқты. Өзіңіз қанша тіл білесіз? Мен үш тілде еркін сөйлеймін, және бастауыш тілде түркше және жапон тілін үйреніп жатырмын. Енді емтихан тапсырам. Қазақ тілінде де еркін сөйлейсіз. Бұл өте жаңа қызметіңізге де жақсы ғой. Оң әсерін береді. Бір жағынан, иә, бір жағынан жоқ. Неге жоқ? Себебі көбінесе түрлі есептер болсын, басқасы болсын, құжаттамалар көбінесе көп ұйымдарда орыс тілінде. Мен үшін ол қиын жағдай болған, әсіресе ауылдан кейін орыс тілінде дұрыс жазалмайсың, кәсіби тілді білмейсің, сондай бір терминдерді білмейсің, тағысын тағы. Ауылда қазақи орта болған ғой? Иә, бізде ауылда өз бір түрлі орта болған, біз көп тілде бірдей сөйлейтін, біз түркше, орысша, қазақша араластырып, ауылда түрлі ұлт өкілдері тұрады ғой. Сонда бірақ бізде мектепте үнемі біз қай тілде сабақ өтіп жатыр, сол тілде сөйлеуіміз керек болған. Сосын үйреніп қалғанбыз да. Міне, ал қай жағынан жақсы десек, бір жағынан мен көп түрлі қосымша мамандықтарды игердім. Педагогика, буллингті алдын алу, тағысындағы дегенде. Бұл білімдерді аймақтарға насихаттауға жақсы мүмкіндікте, себебі бізде қазір жалпы қазақ тілінде сөйлейтін аймақтардың саны кеңейген, адам саны да кеңейген, қазақ тілінде сөйлейтін адамдар өте көп, және білімге деген сұраныс үлкен. Сонда менің сол кісілермен біліммен бөлісе алатын мүмкіндігім бар. Осы бір жақсы жағы десек те болады. Сашаның бір ең керемет қасиеттерінің бірі кез келген тілде жұмысты жүргізе беретіні. Қай тілде жұмыс жасау керек болса, сол түрде бірден документация бойынша, не бойынша да бірден ресми тілде де, жаңағы бейресми тілде де тікелей сол тілге ауысып кете алады. Екі тілде де еркін сөйлей береді, сол қасиет өте қатты өзіме ұнайды. Себебі бізде енді қанша дегенмен өңірлердің көбісі әрқайсысы әртүрлі ғой. Оңтүстік аймақтарда қазақша сөйлейді деген сияқты. Шынымен де қазір волонтерлікті ары қарай Қазақстанда дамыту үшін осындай қазақ тілдегі эксперт тренерлер жаңағы өте қажетті. Соның біреуі қазақша жалғыз десек болады. Өстіп қазақша волонтерлік туралы толықтай мәлімет беріп, оқыту жүргізіп, оқыта алатын адам. Бұл сала өзекті болмай жатып оқыған адамын ғой. Жалпы өзіме адамның физикалық болсын, эмоционалды шекаралары болсын, оларға құрмет, басты құндылықтардың бірі ретінде саналған. Өзім кішкентай кезімнен мені басқа адамдар артық ұстауға, жаңағы өзімді ыңғайсыз сезінетінмін. Сонда байқағаным бойынша, сосын қалаға келіп оқи бастаған кезде мен жалпы әйелдердің атқаратын жұмыстары мен олардың рөлдерінің ерекшелігін ерекше көрген болатынмын. Сол кезде осы салаға деген қызығушылық туды. Кейін жұмыс барысында мұндай құндылықтың аса маңызды екендігін түсіндім. Жалпы әрбір адам жұмыс істеген кезде болсын, волонтерлік қызметті атқарған кезде болсын, өзін қауіпсіз сезіну керек. Ал жаңағы зорлық-зомбылықты алдын алу, профилактикалық басқа да шаралар болсын, осы қауіпсіздікті қамтамасыз ететін жай құралдар. Сол себепті оларды барлық адам білуі қажет нәрселер деп ойлаймын. Александра, сіздің қызметіңізге байланысты, сондай-ақ қоғамдық өміріңіздің енді бір бөлшегі ретінде бүгін ерекше бір іс-шараға келіп отырмыз. Мінекей мына фото көрме. Сондай-ақ дәл қазір іс-шараға да қатысып үлгердік. Бұл енді жаңағы іскер әйелдерге арналған ерекше бір шара. Сіздің қатысыңыз бар. Өзіңіз тарқатып айтып берсеңіз. Бүгін ерекше күн. Жалпы осыған дейін қазақстандық әйелдерді, жаңа жылдық ашатын әйелдерді, кәсіпкер әйелдерді, әлеуметтік белгілі бір іс-әрекеттерді жасайтын әйелдерді біріктірген бірде бір туынды болған жоқ. Бүгін біз осы туындының тұсаукесеріне келіп отырмыз. Бұл кітап орыс тілі, ағылшын тілі және қазақ тілінде шығып жатыр. Бүгін салтанатты түрде осы кітаптың тұсаукесері кесіліп жатыр. Кітапта біздің мен волонтер болып жүрген қордың жалпы жұмысы, қалай ашылған, қандай құндылықтарды өзінде қамтиды, сол туралы айтылған. Карантин кезінде балалардың жаңағы техникаға қол жетімділігі болмаған сәтте техникамен қамтамасыз ету деген жобадан басталған, енді қорға айналып балалар мен зейнеткерлерге арналған цифрлық сауаттылық курстарын
өткізу, және дәл солай техниканы беру бойынша жұмыстар атқарып жатыр. Демек, дәл осы кітапта кәсіпкер әйелдердің барлық жаңа әсіресе белсенді болып жүрген, солардың еңбектері, қызметтері бейнеленген. Олардың тек қана сол өздерінің жасап жатқан іс-әрекеттері ғана емес, сондықтан оларды шабыттандыратын, оларға мотивация беретін барлық түпкілікті ойлар туралы қамтылған. Қазақ халқының бірегейлігі деп жазып қойыпты. Сіз не деп ойлайсыз? Қазақ халқының ерекшелігі, бірегейлігі неде? Біздің бірегейлігіміз біздің құндылықтарымызда. Себебі егер бүкіл ғаламшарды қарап шығатын болсаңыздар, дәл солай бір географиялық аймақта біз сияқты көп деген жүзден аста ұлт өкілдерін біріктіретін бірде бір мемлекет жоқ. Және біз тек қана бір-бірімізбен қазіргі уақытта ғана емес, сондай ақ жалпы тарихи тұрғыдан байланыстымыз, және сол байланысты қазіргі уақытта бекте отырып бірдей іс-әрекеттерді жасаудамыз, дамудамыз. Мен ойымша волонтерлар ешқашан бір нәрсе істегенде бір артынан одан пайда күтпейді. Сол Сашаның бойында бар деп ойлаймын. Ешқашан бір пайда тапқысы келмейді істегенсінен, тек шын жүректен көмектескісі келіп, жан салып жұмыс істейді. Сырттан бақылағанда өте ашық адам екенін сезіледі. Сосын бүгін мысалы біздің алғашқы кездесуіміз болды, кітаптың тұсау кесеріне келдік. Сонда мені көре салып, келіп құшақтап алды. Таныстығымызға бір жарты жылдай болды. Сонда тек онлайн болды, бірақ офлайнда бір тартынып, сәлеметсіз бе деп алыстап тұрған жоқ, бірден құшақтап, жақын тартқаны өте ұнады. Осыдан 10 жыл бұрын Астанаға арман қуып келген мыңдаған жастың ішінде сіз де барсыз. Ол кезде Алматы өңірінен келдіңіз, иә? Алматы облысынан. Алматы облысынан. Жамбыл ауданы, Сарбастау ауылы. Барып тұрасыз ғой, қазір? Иә, жылына бір рет барып тұруға тырысамын. Ата-анаңыз, достар сол жақта ғой. Ата-анам, інім және сіңілім сол жақта тұрады әлі. Енді біз енді қалаға көшкеннен кейін жаңа урбанизация деп жатырмыз ғой, десе де ауылға тартып тұратыны бар. Бармасаң кәдімгідей сағыныштан бір қысыласың. Айтпаңыз, маған әсіресе ауылда осы көктем мен күзде барғанын айт. Себебі табиғаттың өзгерісі қатты байқалады. Қалада аса байқалмаса да, сол ауылда байқалады. Және ауылдан енді наурызды қалаға қарағанда жақсырақ қарсылады. 10 жыл бұрынғы Александра, қазіргі Александра, жаңағы арасы жер мен көктей шығар, иә? Студент болып келдіңіз. Жоғары білім алуға деген ұмтылыс бар жаңағы. Заң саласына бір қадам бастыңыздағы, кейін екінші мамандықтан таңдаған кезде шетел тілдерін таңдапсыз, иә? Иә. Қандай ой болды сол кезде? Қажеттіліктен туды. Себебі мен жұмыс барысыма байланысты, маған көбірек тіл білу қажет. Себебі көбінесе әдебиеттер, немесе көп мамандар сол шетел тілдерінде сөйлейді. Соған бола тағы да оқуға тура келді. Кішкентай кезінде өзімше армандап, ой, құдай сақтасын, Сарбастауда тұрып, мен Лондонның қасында өмір сүремін деп жүрген адаммын ғой. Солай ма? Себебі бізде жалпы андай теледидарда көбінесе ағылшын тіліндегі каналдар болды да, соларды тыңдап өзімше сөйтіп жүрген адаммын ғой. Сөйтіп, ой, мен Біріккен ұлттар ұйымында жұмыс істеймін деп, андай кішкентай ауылда жүрген адам едім. Өзімше армандап жүрген ұйымдарда жұмыс істеп көрдім. Мысалы, Біріккен ұлттар ұйымының балалар қорымен қанша 14-ден астам жобаларды жасап, сол волонтерлік және балалар құқықтары саласындағы жобаларды жүзеге асырдым, басқардым. Міне, Лондонға кеттің жоқсыз, Қазақстанда жүрсіз. Жоқ, әлі жетпедім ол жаққа, бірақ дегенменен осы 1-2 жылдың ішінде магистратураға сол жаққа барсам ба деп отырмын. Алдымен мен көптеген мәселелерді көрген кезде өзім жауапкершілігімді сезінген отырған едім. Сол себепті волонтерствомен айналысқым келген еді. Сол мен көптеген күшті әйел адамдарды көрген едім волонтерство саласында. Олардың арасында мен үшін ең жақын кісілердің бірі Александра болған. Және де ол мен көптеген волонтерлік жұмыстарда кездескен едік. Мысалға UNICEF проекттерде, тағы да ұлттық волонтерлік желі берген проекттерде де онымен көп жұмыс жасаған едік.
волонтерлер арасында Александра өте танымал, себебі ол бірнеше проекттерінің басшысы болып табылады. Мысалыға, көптеген волонтерлер Александра ханыммен бірге ЮНИСЕФ және басқа да балаларға арналған волонтерлік жобаларда таныс болған, және де тығыз қарым-қатынаста болған деп ойлаймын. Жалпы мен айна бірек рет түрлі мемлекеттерден офер жопын ұсынысын аламын. Дегенменен мені ешқайда тартпайды. Неге десеңіздер, себебі олардың жүргізетін әлеуметтік жобаларының барлығы дәл біздегідей мәселелерді шешуге бағытталған. Сонда менің бірінші сұрағым, егер мен бұл мәселені шеше алатын болсам, неге мен өзімнің бауырларым тұратын жерден кетіп, басқа жерде шешуім керек? Ол жердегі әріптестермен немі байланыстамыз, тәжірибе алмасамыз, қараймыз, барып тұрамыз. Зумға рахмет, интернетке рахмет, өте жиі байланыста боламыз дегенменен барлық елдерде көбінесе мәселелер бірдей. Ал мен жұмысым сол мәселелерді шешу болғандықтан сол елдеміз. Негізі сол цифрлық әлемге тез ауысып бара жатқаннан кейін біздің таныстық онлайн болды. Бірге Connect деген қайырымдылық қорында жұмыс істейміз. Біздің SMM топқа қосылды. Сонда бірінші ол хабарлама жазды біздің ортақ чатқа. Сонда қазақша жазғанда Александра Крашилина деп тұрғанға жай құрмет ретінде қазақша жаза салған деген ой болды. Сонда мен оған ары қарай орысша жауап бердім. Сөйтсе Александраның қазақшасы өте жақсы екен. Сол бірінші таныстығымыз сондай болды және таңғаларлық болды біз үшін. Себебі көбінесе енді қазақ емес ұлттар қазақша сөйлегенде бір таңғаламыз және олар ылғи сол туралы айтады. Саша өте сондай қарапайым, бұл норма ретінде бір қабылдады сол мен. Бізде үйдегілердің барлығы қазақ тілін біледі, қазақша сөйлейді. Папам әскери қызметкер болғандықтан оларда құжаттама барлығы қазақ тілінде жүргізіледі, өзі қазақ тілінде еркін сөйлейді. Бауырларымның барлығы сол қазақ тілді мектепті бітірген. Мамама енді қиындау болған, ол Шымкенттен келгесін өзбекше білетін басында, өзбекше орысша, бірақ қазір қазақша да үйренген, өте жақсы еркін сөйлейді. Үздіксіз білім алып жатырсыз деп айтып жатырмыз ғой. Десе де адам жаңағы рахаттанғысы келеді, бір нәрседен бір не ләззат алғысы келеді. Сіз не істеп демаласыз? Ал жаңағы хобби демекші. Иә, маған негізі сурет салған ұнайды. Кішкентай кезімнен сурет салатынмын. Бала болғасын көбінесе табиғатты салатынмын. Қазір өсе келе енді уақыт тығыздығына байланысты мен кішкентай кішкірім ғана суреттерді саламын. Көбінесе бір жаңа жерлерге барған кезде, бір жаңа сезімдерді сезген кезде, сондай бір шабыт келген кезде сурет саламын. Одан бөлек өзіме табиғатта жүрген ұнайды. Ара-арасында ағашты құшақтап паркте отырған енді керемет. Кәдімгідей ойды тынықтырады, сезімдерді басады. Сондай күшті өзім жақсы көретін істерім бар. Біз білетін волонтерлық ол жаңа гуманитарлық көмек көрсету, ақшалай көмек көрсету десе де оның қыры сан түрлі. Біз білмейтін ерекше тұсы қайсы? Көп жағдайда адамдар волонтер деген кезде тек осы жақты ғана біледі, және сіздер волонтер болғасын міндетсіздер деп шығаратындар бар. Волонтер ешкімге міндетті емес, ескеріңіздер. Ол жалпы өзінің іштегі жүрегінің жаңағы құлшынысымен жұмыс істейтін адам. Бірақ волонтерліктің бағыттары өте кен. Ол медиа волонтерлік, экологиялық бағыттағы волонтерлік, мәдени волонтерлік. Мысалы, осы айда мен қазба жұмыстарында жұмыс істеген волонтерден сұхбат алдым. Ол жаңа біздің еліміздің мәдени мұрасын сақтауға, оны қолдау үшін сол қазба жұмыстарында археологтармен бірге жұмыс істеп жүрген адам. Ол да волонтер. Сонда байқасаңыздар, волонтерлік ол өте кен. Оны бір бағытта ғана жауап қоюға болмайды. Қазіргі таңда ең жаңағы трендтегісі, өзектісі жаңа гуманитарлық көмек көрсетумен жаңа ақшалай көмек көрсетуге әзірге. Бұл бір жағынан маған ұнамайтын тенденция, неге десеңіздер, себебі әлеуметтік құбылыстар жүйелі түрде ғана шешіледі. Сіз бір рет
гуманитарлық көмек көрсетес, екінші рет я материалдық көрсетес, тағысын тағы. Ал яғни адамға осы жағдайдан шығу үшін көмек керек. А сіз оны тек қана осыған үйретіп қойсаңыз, адамды ары қарай қозғалмайды. Иә, қармақ беру керек адамдарға және балаларға әсіресе. Ол өте жауапкершілігі мол. Кез келген нәрсеге затқа ұқыпты қарайтын, кез келген кезде, кез келген жағдайда соған кеңеске келетін адамдардың бірі. Ол үйдің үлкені, сондықтан үлкен бала болған соң жауапкершіліктің барлығы сол адамда деп ойлаймын. Ол тек осы біздің үйдің балаларының ғана жауапкершілігі соның мойнында емес, бүкіл ауылдың жауапкершілігі соның мойнында болған. Ол мектепті үздік бітірген, университетті жоғары оқу орындарын барлығын жақсы үздікпен бітірген болатын. Қазіргі оны атқарып жүрген жұмыстардың барлығы тек жақсылыққа бағытталған. Оның мінезі туралы айтатын болсақ, ол өте нәзік. Сыртынан қаталдау көрінгенмен өте нәзік, өте жанашыр жандардың бір шығар деп ойлаймын. Байқағанымыздай, сіз үздіксіз дамуда жүрген бір жанның бірісіз. Жаңағы әсіресе мына ерікті волонтерлік қырынан жан жақты дамып жатырсыз. Жаңағы Біріккен ұлттар ұйымы бар деп жатырсыз, иә. Өзге де қанша ұйыммен байланыс жасап жатырсыз коммуникация ретінде. Енді қай бір дүниеге қолыңызды жеткізгіңіз келеді. Қай бір белеске әлі ұмтылыс бар бағындыруға? Тағы бір мақсатым ол білім саласына көбірек қолдау көрсету. Себебі менің жеке пікірім бойынша білім бізде бүкіл әлемде бар нәрселерді шеше алатын құрал. Климат болсын, денсаулық саласы болсын, дәл сол сыбайлас жемқорлық болсын. Кез келген әлеуметтік құбылыстың немесе мәселенің шешімі ол білімде. Егер біз балаларға кәсіби, өзекті білім беретін болсақ, онда біз бұл мәселелердің барлығында шеше аламыз. Мысалы, мен де өзім жолыма кездескен барлық мәселелерді білім көмегімен жеттім. Балаларға да солай көмектеспекшімін. Маған бұл сала жақын, өзім өте сезімталмын, түрлі эмоцияларды өзіме өте жақын сезінем. Сондықтан кейде күмәнданасың, бірақ күмәндану мен үшін де жақсы. Егер мен күмәнданатын, сұрақ қоятын болсам, онда мен өсе аламын деген сөз. Сондықтан я мен өз орнымдамын. Адам өмірге келгеннен кейін ол адам болу керек. Және мен үшін адам болу деген сөз ол өзіміздің жаратылысымызға, айналамызға құрметпен, қамқорлықпен қарау. Адам ол табиғаттың бір ғана бөлшегі. Біз өзімізді басқасынан артық сезіне алмаймыз. Өзін тәрбиелей білмеген өзгеге өнеге көрсете алмайды, дейді Данабай. Біліммен қаруланып, оны айналасына жайғандар еліміздің басты дәулеті. Александраның тамшыдай ғана үлгілі ісі теңіздей қоғамды құрайды. Біле білгенге осыдан артық қазына, осыдан артық бақыт жоқ шығар. Ізгіліктің туын көтерген кейіпкеріміз әлі талай белесті бағындырарына бек сенімдіміз.